Қайырлы күн, менің сүйкімді оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Бүгін Айнұр Жүсіп, яғни Қаламаттың YouTube каналында жап-жаңа бір кейіпкермен таныстырмақшымын. Мен қазір Шымкент қаласында өз серіктестігімнің орталығын ашуына келген болатынмын. Жаннұр менің курсыма қатысып жатқанына бір апта болды. Осы бір аптаның көлеміндегі менімен танысып, Айнұр апай сізді көрсем, ладно, оны қазір өзіне не істейсіздер? Жалпы сіздерді бүгін Жаннұр деген қызбен таныстырып береді. Мен өзім сіздерге таныстырып өтсем. Мен Шымкент қаласы. Қазір мен сіздерді Жаннұр деген қызбен таныстырсам, Жаннұр өзің туралы айтып берші. Мен Шымкент қаласы, нөмір 90 Шалқорда мектебінің 5-ші сынып оқушысы Сережан Нұрман. Мен сіздерге бүгін қандай күн? Әрине 1 наурыз. Мен сіздерді 1 наурыз алғыс айту күнімен шын жүрекпен құттықтаймын. Ең бірінші алғыс айтатыныма адамым ол Айнұр Жүсіп. Өйткені мен осы жылдам оқудың арқасында, Айнұр Жүсіптің арқасында жылдам оқуды үйреніп жатырмын. Сондықтан мен Айнұр Жүсіпке және сіздерге алғысымды айтамын. Енді мен сіздерге өзімді таныстырып өттім. Ал енді мен Айнұр Жүсіптің сұрақтарына жауап беретін боламын. Арасында түсіріп отырмыш. Сторис форматта нөл без. Жаннұр, мені қалай таптың? Мен сізде бірінші басында өзім пиар туралы сондай заттарды түсіруге келдім. Сен мини-блогерсің ғой, иә? Иә. Сосын мен одан кейін барып Инстаграмда YouTube каналынан ой туралы дамып көргенді, өйткені бастысы ой ғой. Сондықтан мен ой туралы YouTube'дан қарап көргенде сіз шықтыңыз YouTube'да. Сол кезде мен сізді көрдім, сізді көрген кезде мен айнадан өзімді көрген сияқты болдым. Мысалы айнадан көрген кезде өзімді көресің ғой, сол сияқты болдым да, сіз деген сияқты эмоцияны тапкенсіз. Сондықтан маған сіз мен үшін өзіме ұқсаттыңыз сізді. Сосын барып сіздің видеоларыңызға қызығып, осы Айнұр Жүсіппен кездесем екен деген сияқты маған арман болды. Сосын барып сізбен арман болды. Сосын барып бірақ орындалмайтын шығар деген сияқты ойладым. Ол үшін Алматыға бару керек. Иә, Алматыға бару керек қой. Мен Шымкентте тұрамын, ол Алматыда тұрамын, қалай кездесем деген сияқты ой болды. Сосын барып мен ол жерден тоқтата қоймай, одан ары қарай жалғастырдым, яғни талпынды болған. Сіздің видеоларыңызды бірінші алмай тұрып сізден сұрадым. Инстаграм арқылы сөйтіп сіздердің видеоларыңызды көріп қызық екенін білдім. Сосын сізден сұрадым. Сіздің видеоларыңыздан алып түсінігімді айтып берсем болады ма деген сияқты сұрадым. Сіз әрине деп рұқсат бердіңіз. Сосын барып рұқсатымды алған соң мен сіздердің видеоларыңызды өзімнің видеоларыма салып, сіздің парақшаңыз және Ғаламат онлайн скулды белгілеп кете бердім. Сол арқылы мен сізді таныдым. Қуаныштымын. Енді көріп тұрған шығар, иә? Сыртынан да Шымкентке келмеген шығаршы. Мен өзімде Шымкенттемін. Жаннұр екеуміз сөйлеуіміз, манерамыз, бәрі ұқсайды екен, өте ризамын. Енді Жаннұр сабақтарды көріп жүрсе, онлайн түрде қатысып жүрсің. Кейбіреулер бізге айтады, Айнұр, сен сабақтарың онлайн екен, мен Ақтаудан, мен Атыраудан, мен Семейдемін, мен балам қарамайды дейді. Иә. Сен де онлайн қатысып жатырсың, онлайн жауап. Қандай инсайттар алады? Жалпы инсайт деген сөз мағынасын түсіндіріп берші. Инсайт дегеніміз мысалы үшін әрбір сөзге тоқталып кету деген сияқты мағынаны береді. Мысалы антиципацияны білдім, тағы шути кестесін білдім. Антиципация дегеніміз алдын ала болжау. Біз алдын ала болжау үшін оны сөз арқылы болжаймыз. Әрбір сөзге тоқталу арқылы, біз антиципация арқылы әрбір сөзге тоқталу керек. Мысалы домбыраны алайық. Домбыра дегеніміз ол мысалы әдемі киінген жігіт елестейік. Соны мысалы сосын Алмұрт дейік. Алмұртты біз әдемі қызды елестейік, көлеңкеге. Сіз сияқты әдемі қызды елестейік. Сосын екеуі алтыбақанда тербеліп жатыр. Сол сияқты елестету арқылы біздің ойымыз дамиды, әрі біздің ойымыз істеген сайын біз жылдам оқуға бейімделеміз. Ал енді шути кестесі. Шути кестесі дегеніміз ортадағы санға қарау арқылы біз көптеген сандарды білеміз. Мысалы 1 деген сан тұрса ортада, сол санға қарау арқылы біз басқа сандарды көреміз. Оның пайдасы өзінің алғай ашу жағын, көздің қамту аймағын үлкейту деген сөз білдіреді. Үлкейген сайын біз бір азатысы бірі тоққаннан уже түсін боламыз. Жақсы. Тағы да қандай инсайттар? Мысалы мен сабақта тек қана жылдам оқу туралы айтпаймын. Иә, мысалы ой туралы айтасыз сіз. Тағы қол ашу, заттар туралы. Жоқ, мен бұрын шетіненмін. Иә, шындығына айтқанда бұрын шетіненмін. Бірақ сосын барып сіздің видеоларыңызды көрген кезде оның зиян екенін қаншама адам соның кесірінен өліп жатқан, қайтыс болып жатқанын көрдім, ауруларға ұшырап жатқанын көрдім де одан бас тарттым да одан
иә қатты әсер етті. Кім әсер етті? Именно балалардың солар деген соны Стивен Хокинг деген ғалым сондай бірінші ойлап кеткен екен. Мен осы болашақта осындай адамды өлтірмейтін затты ойлап табуға кеңес беремін және оны орындауға мүмкіншілік бар. Сондықтан да біз соны арттыруымыз керек деген ойды жасады. Сол маған әлі де есіме кетпейді және оған мен сондай ойды ашқым келеді. Жаннұр бізде өзі Инстаграм және Ютуб каналдарын жүргізеді. Мен сабақтарынан алған инсайттар бәрін Жаннұрдың Инстаграм парақшасынан көре аласыздар. Ол үшін төменде өтсеңіздер, мен Жаннұрдың Инстаграмдағы өзінің жеке аккаунтын белгілеп қойдым. Енді Жаннұр мысалы ақпараттарды менен алып жатсың, неге енді ол видео ретінде Инстаграмға шығарып жүрсің? Саған ешқандай пайда жоқ. Жоқ, мысалы үшін қараңыздар. Мысалы біз сіздің алған видеоңызды басқаға салсақ, оларды мысалы басқа да адамдар көретін еді, дұрыс па? Сол арқылы менен басқа да адамдар білсін дейді. Сіздің мен видеоларыңызды салған сайын сіздің парақшаңызбен онлайн скулды белгілеп кетемін. Оны не үшін белгілеп кетемін? Өйткені басқа да балалар мен сияқты дарынды оқушы болу керек, лидер бала болу керек, жылдам оқуға бейімделу керек, миды дамыту керек оларға да. Сол үшін біз біздің мақалымыз қандай еді? ол мысалы бір мектеп бір кітап жоқ, онда мысалы үшін ақсұңқар жердегі жемін шашып жейді, ал қара құс жердегі жемін басып жейді. Біз ақсұңқарсыз? иә. Өйткені мысалы сіздің алған видеоларыңыздың бәрін өзімнің инстаграмға саламын, басқа да балалар көру үшін саламын, басқа да менің туысқандарыма айтамын сіздің парақшаңызды тіркеп кетіңіздер деп. Сосын сіздің парақшаңыз сапалы деп айтамын. Сол арқылы мен қазіргі таңда достарым көріп жүр сізді, туысқандарым көбісі көріп жүр, таңғалып жатыр сізге жалпы айтқанда. Иә. Өте ризамын. Енді басқа не керек емес шығар, өзі көрініп тұр. Ары қарай ақпараттарды сіздер Инстаграмнан аласыздар. Жаннұр, сенімен кездескеніме өте қуаныштымын. Өзімді көргендей болып жатыр. Даже менен де өтіп кетеді. Жаңа прямой эфирларға салып жатырмын, стористарға салып жатырмын, бәрі жазып жатыр. О, Айнұр, болашақта сенен өтіп кетеді деген сияқты. Болашақта мақсатың қандай? Болашақтағы мақсатым мен блогер мен журналист болу. Журналист бірақ қазіргі таңдағы ең басты мақсатым және арманым. Бұрын тек қана әншілікті қалайтын едім, бағамен оқығанды қалайтын едім. Бұрын тек қана баға үшін оқитын, ол дұрыс емес екен негізінде. Мысалы біз баға үшін оқысақ, басқа біреулер менің бағам уже бар, басқа біреулер оқымай қойсам да апай менен сұрамайды деген сияқты ой болады. Есептеп жүресіңдер, бүгін сұрады, ертең сұрамайды. Иә, ертең сұрамайды. Ол негізі дұрыс емес екен, баға үшін оқымау керек екен. Баға мысалы қазір бар, ертең жоқ деген сияқты. Мысалы бұрын мамандыққа көшесің ғой, ертең болған кезде біз мамандыққа көшіп жұмыс істей бастаймыз. Сол кезде сенің дипломың қайда деген сияқты сұрақ қояды. Сол кезде менің бағам бар, дипломым жоқ, өйткені менің бағам бар деген сияқты болмайды бұл жерде. Баға үшін оқымайсың ғой. Сондықтан да біз баға үшін емес, өзіміз үшін мамандыққа жету үшін оқуымыз керекпіз. Мен соны білдім. Енді мен айтамын ғой, мамандық таңда, ол мамандық халыққа шексіз пайда әкелу керек. Мысалы мен қазіргі сен журналист болып халықтың қандай проблемасын шешесің? Журналист болған үшін, мысалы қараңыздар, біз мысалы химия жақтан, сыни жақтардан көбірек болу керек. Мен мысалы әншілік болса ол тек қана Қазақстанның атағын ғана шығарады, мәселесін шешіп бермейді ғой. Сондықтан да біз көбінесе химия, биология жағынан көбірек, журналист жағынан көбірек болсақ, блогер жағынан. Бәрі әншілерді армандайды ғой, о, Қайран Нұртас, Төреғали болса, ТТ болса, неге сен армандайсың? Неге? Мен бұрын армандаушы едім, қазір ол мәселесін шешіп бермегендіктен Қазақстанның тек қана атағы шығарады. Бізге негізінде Қазақстанға 2-3 әнші жетсе болды. Дауысы өте керемет әнші жетсе болды. Мысалы Қайрат Нұртас, Төреғали деген сияқты әншілер. Қалғандары не істеу керек? Қалғандары мен сияқты журналист, Химия, физика, мұнайды зерттеу. Мысалы біз мұнайды көбісін басқа да елдерге шетелдерге жіберетініміз, одан бізге сапалы зат келмейді екен. Өйткені біз көбінесе әнші боламыз ғой, көбелерді. Сол үшін мұнаймен көбінесе айналыспайды көбілері. Сонда біз мұнаймен кішкене көбірек болсын. Жақсы. Енді менің оқырмандарым не жазсын, қазір ютубта көресің, Қазақстан көреді. Мынаның астына неше түрлі комментарийлер кетеді. Түкіріп қойыңыздар, қараған кезде
мысалы қазір қазақстан ертең әлемдік бола беріңіз. Сізді барлық әлем тани берсін. Рахмет. Осылай болып жүре берсеңіз. Жаннұр, сен келгеніңізге өте қуаныштымын. Каналың талмасын. Рахмет. Болашақта Алматыға барасың ғой, Иә. Сол кезде сізге міндетті түрде кездесемін. Бәрімен кездесесің, бірге жұмыс істейміз. Мен өзімнің болашақтағы серіктестерімді осылай дайындаймын. Көресіздер, Айша бар, Шұғыла бар, Алматыда неше түрлі балалар дайындап жатыр. Мұндай балалар көп. Просто балалардың ары қарай ұмтылысын ашу керек. Курста жалғастырамыз ғой, 6 айлық курс жалғастырады. Минутына қанша сөз оқу? Минутына бір. Айша 17 сөз оқиды. Сен өмір жастасың, Айшаға үлкенсің. Мен қазіргі таңда 32 мың нормально? иә. Жақсы. 32 мың сөз 6 айдан кейін мен көрсететін болып, бірге жұмыс істеймін. 6 айда Жаннұрдың 32 мың сөз оқыды деген видеосын менен жақын арада көретін боласыздар. Егер видеолар қызық болатын болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіз және қоңыраушаны басып қойыңыз. Біз салып отырған жаңа видеоларды көріп отыратын боласыздар. Келесі видеоларда кездескенше